Нұрсултандық полицей өзінің дөрекі қылығымен танымал болды. Әлеуметтік желіге тараған бейне жазбадан елорда тұрғыны мен полицейдің жанжалын көруге болады. Түсірілген бейнеге назар салсақ, азамат пен тәртіп сақшысының ерегесін көруге болады. Фуражкасыз, жетонсыз сақшы жүргізушіге тап беріп, бейбіт тұрғынға ұрлап жатқан шығарсың деген сынды ауыр сөздерді еш дәлелсіз айтады. Нұрсултан қаласының полиция департаменті оқиғаның мән-жайын түсіндіріп берді. Тексеріс кезінде фургоннан шамамен 25 жастағы жігіт шығып, қызметкерлердің әрекетіне көңілі толмай, сол жайтты смартфонға түсіре бастапты. Бұл дерек бойынша қазір тексеріс жүріп жатыр. Вы в интернет попадете. Почему? Где ваш жетон? Где ваша фуражка? Почему вы честь не отдаете? Я еще вам подошел. Вы подошли.